Заманауи ұстаз ұлттың лайықты ұрпағы. Бүгін Алматы, Жетісу облыстары мен Алматы шаһарының ұстаздары біліктілік тренингінен өтті. Сабақ барысында мұғалімдерге қазіргі заман балаларының тілін табу жолдары мен эмоциялық күйіп кетудің алдын алу мәселесі талқыланды. Жыл өткен сайын ұстаздарға қойылатын талап күшейіп келеді. Жоғары біліктілік, сапалы білім, болашаққа құйылар инвестиция. Білім беру сапасына бөлек мұғалімнің балалармен тіл табысуы аса маңызды. Тіпті жетіп ақылауда. Осы мәселеде ұстаздарға смарт ұстаз жобасы көмектеседі. Платформа арқылы олардың 24 сағат бойы ақпарат алуға мүмкіндігі бар. Смарт ұстаз жобасы мұғалімдерді дамыту арқылы қазақстандық балалардың білім сапасын көтеруге мүмкіндік береді. Көптеген осы білім саласында трендтерді, тәжірибелерді ізденіп, осы елімізге әкеліп, осы мұғалімдерге тікелей беріп отыр. Бұл дегеніміз мұғалімдердің балалардың қажеттіліктерін анықтау арқылы қарым-қатынасты дұрыс орнатып, ата-анамен де үштік бар ғой, ата-ана, бала, мұғалім, сонымен нығайтуға үлкен септігін тигізеді. Тренинг барысында стигматизация мен кәсіби шаршауға дейінгі түрлі тақырыптар қозғалды. Бұл білім беру саласында қызмет ететін мамандар мен ұстаздарға үнемі өзін-өзі тәрбиелеуге көмектеседі. Нәтижесінде білім сапасы да өседі. Платформа арқылы олардың 24 сағат бойы ақпарат алуға мүмкіндігі бар. Бағдарламалар бойынша онлайн оқытудан өту үшін smartustaz.kz сайт арқылы тіркелу қажет. Бала тәрбиесі негізі біздің жаңағы білім сапасындағы біздің қазіргі ұлттық құндылықтарды баланың бойына сіңдіруде барлық тәрбие барлығында бірдей болады. Бірақ қазіргі қоғамға байланысты әрбір мысалы балаларда жаңағы мүмкіндігі шектеулі балалар бар, сонымен қатар жетім балалар бар, ата-ана құқығынан айырылған балалар бар. Сондықтан оларды біз қоғамнан шектетпей барлығына бірдей тәрбие беруіміз керек. Аталған жоба елімізде 2 жыл бұрын бастау алған. Сол уақыттан бері онлайн және офлайн форматта түрлі тақырыптарда ұстаздардың тәжірибесін шыңдау үшін сабақтар өткізді. Ресми ақпаратқа сүйенсек, осы күнге дейін шамамен 7000-ға жуық мұғалім Smart Ustaz жобасы аясында онлайн түрде біліктілік курстарын тамамдаған. Жақында айтқандай Smart Ustaz жобасы аясында көптеген байқаулар өтеді. Осындай бір байқаудың жаңағы жақында бір үлкен байқау өтті. Соның 2 жеңімпазы Сингапурға барып білім тәжірибесін алуға, оқуға кетті. Бұл платформаның ерекшелігі білімдері. Бұл қазіргі қажетті soft skill-дер дейді ғой, мынау эмоционалды интеллектке, мынау сыни тұрғыда ойлауға қажеттілік, мынау шығармашылық қабілеттерін дамытуға, жалпы коммуникацияны нығайтуға көптеген осындай техникалармен, жаттығулармен, тест арқылы, видео барлығы қамтылған. Тренинг аяқталғаннан кейін әр қатысушыға арнайы сертификат табысталады. Егер сабақтарды жалғастырғысы келсе, кез келген уақытта smartustaz.kz платформасы арқылы білім алуға мүмкіндік бар. Айта кетейік, бүгінгі таңда елдегі педагогтар үшін 80-нен аса тренинг өткізілген. Айым Жүрсінқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телерадио кешені, Алматы қаласынан.